Енді мен негізгі тақырыпты тарқатсам, Жамбылдағы жарылыстың болғанына 10 күннен асты, қазір жергілікті билік қираған баспаналарды қалпына келтіре бастаған. Бірақ Бұқараның кейбірі жөндеу жұмыстарына көңілдері толмайтындығын ашып айтты. Әкімдік бұрын берген уәдесін орындамай, үйлерін жартылай ғана жөндеген көрінеді. Аймақтағы әріптесі Мерей Байет апат болған аймаққа барып, тұрғындармен жолыққан еді. Бейне материалын бірге көрейік. Жарылыс қуатының қатты болған соншалық мына үйді жарамсыз етіп тастаған, тіпті есік терезелерін ұшырып шатырында жапырып түсірген. Ал мұнда қазір құрылыс жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Құрылысшылардың айтуынша бұл үйдің қабырғасынан басқасы жарамсыз болып қалған, сондықтан үйді толықтай күрделі жөндеуден өткізіп жатыр. Дегенмен толықтай жөндеу бақыты барлық баспанаға бұйырмаған сияқты. Себебі Қайнар ауылының тұрғыны Раушан Мамытбекова қираған үйін жартылай ғана жөндеп жатқанын айтады. Айтуынша жарылыс зардабын бағалаушы комиссия ғимараттың жарамсыз екенін, сондықтан сүріп тастау қажеттігін айтып, құжатқа қол қойдырыпты. Бірақ жұмыс басталғанда мердігер тек шатырды ауыстыратын болып шешкен. Амалы таусылған тұрғын облыс әкімінен көмек сұрағанын айтады. Сапарбай па, сол өзі кіріп тұрып көрді. Михайловқа әкіміне айтты, қолға алды деді мына келіншектігін. Ауылдың әкіміне айтты, қолға алды деді. Істеп жатқан, қолға алып жатқандарына. Үш рабочий. Сапарбайдың айтқаны далада қалды. Қайнарлық тұрғын Мақсат Ізбасханның да жағдайы осыған ұқсас. Зардап шегуші құлағалы тұрған қабырғасын тіпті сылағын түсірмей сол күйі жөндейміз дегендерге наразы. Мынау істемем қиын болып тұр бұл құлап. Мына ана кісілерге айтсам, осылай армия өтеді істеп береміз деп жатыр. Бұл үйде олар тұрмайды, мен тұрамын. Ертең бұл қалай болады? Бес бала шағам бар. Қасында қалады ғой бәрі, қоса. Ал тұрғындардың бұл талабына шұғыл түрде құрылған штаб басшысы таң қалмады. Тек құрылысшылар берілген тапсырма бойынша жұмыс істеуде деп қысқаша қайырды. Сараптама жасаған азаматтар техникалық тиісті тапсырма берілді. Сол техникалық тапсырмаға сәйкес жұмыс жүргізіліп жатыр. Бүгінгі күнге алдын ала осы құрылыс компаниялары өз есебінен жұмысын бастап жатыр. Облыс әкім орынбасарының сөзіне сенсек, әзірге мердігерлерге бірде-бір қаржы берілмеген, кейін есептесетін көрінеді. Айта кетерлік тағы бір жайт, аталған құрылыс компаниялары тек үйді ғана қалыпқа келтіреді. Қалған қора жай, құлап қираған басқа да нысандарды меншік иесі өзі жөндеп алмақ. Ал жергілікті билік бұл жұмыстарды 2 ай ішінде толықтай аяқтамақ. Мерей Байет, Атамекен бизнес арнасы, Жамбыл облысынан.